Жалғас Кеңесов ағамыз Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, белгілі композитор және әжелер ансамблі біздің бүгінгі таңшолпанның шымылдығын ашып берді. Рахмет сіздерге. Ал Жалғас аға, ендеше аз кем сұхбат құру үшін өзімізді дастархан басына шақырайық. Ал ендеше қымбатты көрермендер, ұлыстың ұлы күні Наурыз тағы да құтты болсын дейміз. Бүгін мінекей 23-ші Наурыз. Аға, төрге шығыңыз. Ал енді Жалғас аға, төрлетіңіз. Мінекей әжелер ансамбль деп айтып жатырмыз. Бұл ансамбль қашан, қай уақытта құрылды, осы төңірегінде өзіңіз айта кетсеңіз. Және әжелеріміз қай өңірден, Астанадан ба әлде басқа өңірден бе? Бүгін енді осы мүмкіндік пайдаланып, бүкіл қазақстандықтарды және таңшолпан бағдарламасының ұжымын осы ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүрегімен құттықтаймын. Және біздің аға жер ансамбліміз атынан еліміз тыныш болсын, жеріміз аман болсын. Жылда Наурыз тойда Наурыз мерекеге аман-есен жете берейік. Жалғас аға, енді Наурыз көжеден ауыз дейінші біздің қыздарымыздың дайындаған. Таңшолпанның қыздары. Бұл жылдамы ғой енді. Рахмет, рахмет. Міндетті түрде. Бізде көрек тәмін енді баян. Міндетті түрде. Бізге де құйсан баян. Үйлесіне міндетті түрде. Ал Жалғас аға. Осы екі күннен бері Наурыз өзі ішіп жатырмыз, екі күннен бері. Енді осы айдың соңына дейін жалғасады. Наурыз көжені күнде әбден тойып ішу керек дейді. Осыған қалай қарайсыз өзіңіз? Наурыз көже енді біздің атадан, бабадан келе жатқан бұл бір ерекше тағам болды. Енді Наурыз кезінде пісіріп, осы кейінгі ұрпаққа үлгі болып, ата әжелерімізден қалған салт-дәстүр, сондықтан бұл еш уақытта қалмайды деп ойлаймын. Жеті түрлі тағамнан жасайды дейді осыны. Мен өзім жасап көрген жоқпын, бірақ әжелеріміздің, өзіміздің, анамыздың талай жасаған осындай Наурыз көжесін ішкенімізден. Аға, әр отбасында Наурызды мерекелеудің өзіндік бір салт-дәстүрлері болады. Жылдан жылға өзгермейтін, өзіңіздің отбасыңызда сондай дәстүрлер бар ма? Енді жаңа айтып жатырмын ғой, мен енді үлкен әжеміз енді 96-ға келіп өмірден өткен. Қазір енді анамыз бар, ол кісі анау Мұнайшылар қаласында жаңа өзінде тұрады, 85-ге келді ол кісі, жас 85-те. Енді сол анамыздың талай жаңа айтып жатырмын, осы Наурызды әдемі анау май сөк дейді, осы әремшіктен әртүрлі енді ол жақта енді түйенің нелерін көбірек, өнімдерін көбірек пайдаланады. Енді Наурыз көже енді бізге бір таңсық емес, бір ерекше. Біз кішкентайымызда мұны ішіп келе жатырмыз. Оның үстіне бұл Наурыз көженің құрамына ең дәм беретін, керемет дәм беретін әрине ол қыстан қалған, сүрленген ет қой енді. Әрине бұл сіз тек қана дәмінің көрушісіз ер азамат ретінде. Бұл Наурыз көженің дайындау қыз келіншектердің, апа әжелеріміздің еншісінде ғой енді. Енді осы сіз бүгін біздің студиямызға әдемі әндерімен алып келген әжелер ансамблінің репертуарында қандай әдемі жақсы әндер бар? Қалай дайындайсыз бұл кісілермен тіл табысу? Қалай сізге енді қиын емес па? Енді осы Даниярда сұрақ қойып отырады. Шынында да мынау біздің ағжер ансамблінің құрылғанда 2012 жылдан бері осы қаланың мәдени шарасында жұмыс істейміз. Бүгін енді бір 25-ке тарта әжелеріміз барады. Бірақ енді мына бірінші таңертең ең бірінші бізден бастағаннан кейін кейбір әже үлгере алмайды, қазір киіне бастады. Қазір маған біраз өкпелейтін болды, мен үлгере алмай қалды. Ана есіктің алдында бір кішкентай нелер болды, үлгере алмай қалды. Енді әжелердің бәрі осы кезінде жаңағы мәдени салада істегенде бар ұстаз болған енді активі жаңағы не дейді активі деген белсенді әжелеріміз қоғамдық өмірде де жеке өмірде де бәрінде белсенді болған бүгінгі күні сол біздің енді қазір дайындалатын жеріміз осы мына астаналық цирк мен өзім жұмыс жасайтын жерім сол жерде арнайы студиямыз бар сол жерде мүмкіндік жасалған дейсіз ғой сол жерге мүмкіндік жасалған сосын енді барлығы да осы қазақтың салт дәстүрінен бұл кісілер кенде емес әрқайсысы сол осы салада өзіндік пікірі бар, ой пікірі бар, сонда әжелер. Енді әжелерінің ең үлкені, Илинкадан келіп көреді, ол кісі қазір киініп жатыр. Күрәш деген апамыз,
Оқысы біздің елбасымызбен бір күнде бір жылда туылған. 6-шы шілде күні дейсіз ғой. Елбасымен құрдас жылда біз анау Астана күнін тойлаған кезде, тәуелсіздік тойлаған кезде, как раз Астана күнінде. Біз Күрәш апаның да туған күн бірге тойлайтын елбасының туған күні. Иә, жалғас аға, мінекей әдемі аға жерлер ансамблдің орындауындағы өзіңіздің сүйемелдеуіңізбен, әдемі әнмен біз бүгінгі таңшолпанды бастадық. Енді бүкіл миллиондаған республика көрермендері қазір сізді көріп отыр. Өзіңіздің наурызға деген ақ тілегіңізді тыңдағымыз келеді. Рахмет, негізі әжелерді дайындалып келген негізі, оларды бір айтамыз деп. Бірақ енді әжелердің атынан мен айтайын, шынында да ұлыстың ұлы күні ақ мол болсын, мына қорған малға толсын, үйің жанға толсын дейді. Осылай бата беріп жіберейінші. Аса қайырымды, аса сүйкімді, аса мейірімді бір Алла бізді қат-қат бәлесінен сақтасын. Қауіптен, қатерден, бәледен, жәледен, көлденен кесапаттан сақтасын. Су бәлесінен сақтасын, от бәлесінен сақтасын, жол бәлесінен сақтасын. Кіргенге берекет берсін, кеткенің есесін берсін. Әр шаңырақтағы қойылып жатқан дастарханда қойылған асымызды Алла Тағала қабыл етіп, жылдан жылға осы Наурыз мерекесінде ұлыстың ұлы күнінде төрт көзіміз түгел, еліміз аман, жеріміз тыныш, келісе берейік. Айтқаныңыз келсін. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, белгілі композитор Жалғас Кеңесов ағамыз бүгін біздің студиямызда аға жерлер ансамблімен бірге болды. Тағы да алғысымызды білдіреміз. Ал дәл қазір бізде шағын жарнама, одан кейін өздеріңізбен ұлттық арнада қайта жүздесеміз.